Жалғастырамыз. Исатай ауданының дамуына тың серпін беретін президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауын әкімдіктегілер егжей-тегжейлі талқылады. Маңызды жиынға сала өкілдері де қатысты. Сан түрлі пікір айтылды. Тілші тарқатсын. Мінберде сөз алған жергілікті полиция қызметкері учаскелік инспекторлардың жаңа заңнамалық мәртебесі президент жолдауында орынды көтерілгенін айтты. Сондай ақ кәсіпкерлер мен ауыл шаруашылығы саласының мамандары тіршілікті тұралатқан тәж-тәжалдың кесірінен зиянға ұшырағанын, алайда мемлекеттер кезінде қол ұшын беріп, тығырықтан алып шыққанын жеткізді. Қатты көңіл бөлуі болып тұр біздің ауыл шаруашылық нелерге байланысты. Осындай жеңілдіктер бар. Қазіргі енді кәсіпкерлердің манағы жалдау нелер мерзімдерін банаға алып тастау, соның ішінде банаға налог нелердегі ішіндегі нелерді жеңілдету шаралары бар. Ал білім саласының мамандары Қасым Жомарт Кемелұлының жарқын болашаққа жол салатын білім саласына жаңа үрдіс пен тың көзқарасты қалыптастыру қажет деген сөздеріне тоқталды. Онда спорт пен өнер, шығармашылыққа баса назар аудару керектігі айтылған. Сонымен қатар онлайн форматтың қиындықтары мен оны шешудің жолдары да тілге тиек болды. Қашықтықтан білім беру үшін елімізде әлі нақты бір онлайн платформа жасалмағандығы. Мемлекет басшысы балаларымыз қай жерде тұрса да, қандай тілде оқыса да, сапалы білім алу керек деген, толыққанды білім үдерісі үшін қажетті барлық функциясы бар бір онлайн білім беру платформасын шұғыл әзірлеу қажетті екенін баса айтты. Жиынды қорытындылаған аудан әкімі Марат Мұрдиев атқарылған шаруаның басын қайырып, індетпен күресте алғы шепте болған ақ халаттыларға алғыс білдірді. Сондай ақ мектеп қабырғасындағы сынып комплектілеріне тоқталды. Үлкен алғысымызды аудандағы осы медицина саласындағы қызметкерлерге жеткізуге өз атынан және тұрғындар атынан рұқсат етіңізді. Жаңа оқу жылында 5453 оқушының басталды. Бірінші сыныпқа 602 оқушы келді. Биылғы оқу жылының ерекшелігі ол пандемияға байланысты санитарлық талаптарды сақтай отырып 14 мектептің бірінші және төртінші сыныптарында 1209 оқушы 104 кезекші топта жұмысты бастады. Жалпы аудан бойынша 4239 оқушы қашықтықтан онлайн форматта білім алуда. Шалғай ауылда штаттық негізде бір ғана мектеп жұмыс істейді. Ол Қамысқала ауылдық әкімдігіне қарасты Жас Қайрат бастауыш мектебі. Бірінші, төртінші сыныптар арасында 5 оқушы мен мектеп алды дайындық тобының 2 тәрбиеленушісімен сабақ та басталды. Оқу ордасына 1 200 000 қаржы бөлініп, санитарлық керек жарақ алынған. Бөлінген қаржыға біз мектебімізге дезинфекциялық құралдар алып отырмыз. Түнелдер, санитайзерлер, кремшелер, температура өлшеу термометрлерін алып, осы мектепті қамтамасыз етіп отырмыз. Температураларын өлшеп кіргіземіз оқушыларды. Мұғалімдер кабинеттерге кіруге болмайды, тыйым салдық. Ата-аналар мен оқушылар, мұғалімдер арасында іс-шаралар мен жиналыстар өткізілмейді. Бұның бәрін қатаң басшылыққа алып отырмыз. Мектепке келген оқушылар алдымен кіреберіске орнатылған дезинфекциялық туннельдерден өтеді. Содан кейін маска таратылып, қолдарын санитарлық антисептиктермен залалсыздандырады. Балалардың дене қызуы да өлшенеді. Оқу ордасына дезинфекциялық кілемшелер төселген. Сағындықтың Нұргүлі, Ержан Шеруенов, Атырау арнасы, Исатай ауданынан.